Арнамызга қосылған көрерменге таң берекелі болсын дейміз. Эфирде Қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Ал біздің студиямызға жайғасқан мейманымыз бар. Таныс болыңыздар. Мұратбек Қаражон, әнші, сазгер. Бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз. Амансыз ба? Ассаламу алейкум баршаңызға. Аллаға шүкір, аманбыз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, шүкір. Қасиетті Рамазан айы мүбәрәк болсын. Амин. Ниетіңіз барлығы қабыл болсын. Әмен. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Ал енді шығармашылығыңыздағы жаңалықтармен бөлісе отсаңыз. Шығармашылықта енді Аллаға шүкір, бір-екі ән жазылып болды. Енді біздің жаңалығымыз сол ғой, енді халыққа беретін, өзіміздің тыңдармандар күтетіні сол. Өзіміз де күтеміз, жасыратын жоқ. Қашан бізде шығады, қашан бізге нәсіп болады жақсы дүние деп. Сондай бүгін Алла бұйыртса, менің әжем деген әнді орындап берейін. Бұл ән енді осы қаңтар айында менің өзімнің анамның 65 жасы болған. Соған өзім енді әке ана туралы жаздым, туған жер туралы жаздым, бір қазақтың баласымыз бар, бүткіл рудың басын қосатын. Сондай тақырыпты әндер бар ғой, бірақ өзім де әжемнің баласымын негізінде. Сол әже туралы ән қашан жазамын, қашан нәсіп болады деп жүрген ғой. Сосын енді анамыздың 65 жасына бір қолымыздан келетін дүниені жасайық енді. Ана туралы жазылып жатқандар көп қой, бірақ енді әже туралы сол мазалап жүргеннен кейін жаңа біздің үйдегі өзіміздің кішкентай балапандарымыздың әжесіне, сосын әрі өзімнің әжемнің рухына деп бір ниеттеніп, сол менің әжем деген әнді сөзінде, әнінде өзім жазып, сол жаңа туған күнінде жаңа қаңтардың 19-ында анамызға, яғни балапандар әжесіне орындап берген. Сол әнді енді өзім бастап берейін деп өзім жазып қойдым. Бірінші өзім бастап орындап берейін, сосын енді кез келген адам өзінің әжесіне арнап орындай беретіндей қылып. Әннің тұсауы бүгін біздің бағдарламамызда кесілмек, иә? Иә, иә, әннің тұсауы кесіледі. Иә, қуаныштымыз. Енді Мұратбек мырза, бұған дейін біздің арнамызға келіп бір емес бірнеше рет сұхбат берген жерлеріңіз бар еді. Ол кезде таныстырғанда әнші сазгер Мұратбек Тәжіғұлов деп таныстыратын едік. Бірақ қазір әншілікке, шығармашылыққа етене ден қойғаннан кейін Мұратбек Қаражон деген атауға ие болған екенсіз. Біздің негізі эстрадада дәл осындай бір жалпылама тенденция жүріп жатыр ма? Ақылбек Жебеней, не болмаса осы өңірімізден шыққан елімізге танымал Орал Қосай Байсеңгір, енді Мұратбек Қаражон, не болмаса Әлиғазы Төртқара деген сияқты індеріңіз бар. Енді бұл руды текке алудың қандай тенденциясы жүріп жатыр жалпы? Қызық сұрақ болды. Бұл енді былтырғы жылы мен клип түсіргенде Алматы қаласында бір қазақтың баласымызға түсірген уақытта, сол кезде Мұратбек Тәжіғұлов деген логотип істеу керек болды. Шапан тіктірдім, сол шапанның артында логотип болу керек болды. Сосын енді логотипке енді бас әріп алынады ғой, МТ деген сияқты. Сол М мен Т-ны қарасақ екеуі кішкене логотипке келіңкіремеді. Сосын Мұратбек Қаражон деп алайыншы осы деп көріп едік, М мен Қ әдемі болып логотипке келе қойды. Бір жағынан соған ыңғайлы болды, бір жағынан енді Қаражон деген өзімнің атам ғой. Өзімнің атам, мысалға Тәжіғұл менің атам болса, Қаражон да менің атам, мысалға. Енді Қаражон атамыздан кішкене айтып өтейін. Бұл Қаражон атамыз бір жағынан енді кішкене қазақ ырымшыл халықпыз ғой. Өнердіге кішкене ден қойғаннан кейін сол ырымдап бір жағынан. Қаражон атамыздан үш бала тараған, Нәдір, Ысық, Болат дейді. Сол Нәдір, Ысық, Болаттан бірнеше ұрпақ тараған, Аллаға шүкір. Қазір енді көп Қазақстанның түкпір-түкпірінде бар сол ұрпақтар. Менің де әнім сол кеңге тарасын, қазақтың түкпір-түкпіріне тарасын деген бір жағынан ырым болды. Бір жағынан жаңағы кішкене бір өзгеріс болсын, жаңалық болсын, бір жағынан жаңағы логотипке бәрінен ыңғайлы болып тұрғасын, солай болды. Негізінде енді көбісі айтып жатады, Тәжіғұл атаңды өшіріп тастап Қаражонды шығарған. Енді ол мен айтамын сондай уақытта, Қаражон да менің атам ғой. Үлкен аталарымыз ол, сондықтан солай болды. Қалай алып қарасаң да екеуі де менің атам дейсіз. Бірақ енді оқырмандар тарапынан, тыңдармандар тарапынан тағы да бір мынадай заңды сауал туындауы мүмкін да. Енді бір қазақтың баласымыз деп әуелетіп күллі қазақты ортақ бір ымыраға шақырған Мұратбек неліктен өзі жағы руының тегін алып алған деген сияқты? Бірінші мен негізінде Қаражон деген енді ол табыннан тарайтын ру ғой. Сол бірінші табындар туралы толғау деген жазғам негізінде, ең бірінші 2017 жылы. Соны жазып орындағаннан кейін біраз адамға ұнады, тіпті ру табын емес адамдар да маған телефон шалып басқа өңірлерден. Інім мынау бір жақсылыққа шақыратын, қазаққа рух беретін, жастарды бір оятатын сондай жігерлі туынды екен, саған рахмет, бірақ мен руым табын емес,
деп сүйдеп айтқан. Содан кейін бірақ жаңағыдай нелерде болып көбейіп кетті. Сен руға бөлінгішсің ба, өзің руыңды қатты насихаттайсың ба? Тойда мен өзім той басқарам ғой. Той басқарып тұрғанда адай күйін біреу тартам десе тартқызасың ба деген сияқты сөз көбейіп кетті. Сосын енді бір жағынан бұрындары Бекжан Тұрс ағамыз осы барлық руларды қосып жазған еді, бірақ мына кіші жүздің ішінде тек қана 12 ата байұлы, 6 аталы әлім, 7 ру деп қана тоқталып кеткен де, тарқатылып айтылмаған. Біз енді 25 таңбалы кіші жүзбіз ғой, соның бәрі тарқатып айтылмаған. Сол бала күнінен ойлайтынмын, осы бәрін бір қосып жазсам ғой деп. Сосын жаңағы да себеп болды, осы барлық қазақты бір болуға шақырайыншы деген ниетпен. Ішінде жаңағы 300-ге тиесілі барлық ру бар, 100-ге жетпейтін ру бар, бәрін қамтып солай жазған ғой. Сөзін жазған Бекжұман Арбай деген бауырым. Сосын енді айтып өту керек, марқұм Серік Әбілжанов деген ағам болды, тарихшы өте. Сосын Қызылордада бір ағамыз тұрады, Құсайын Қоразбаев деген. Сол екеуіне тексертіп отырып солай шыққан дүние. Жаңа сөзіңізде табындар деп атап өттіңіз, иә? Бұл сіздің жалпы осы ән өнер саласына келгендегі ең алғашқы туындыңыз ба? Ең алғашқы туындым емес, оған дейін де жазған, бірақ енді оған дейінгі жазғандарым ауылға жазған, өзімнің ойыма. Өзіңіздің репертуарыңызда ең ыстық ән бар ма? Енді айтады ғой, баяғыда айтып ататын еді сазгерлер, жағы менің әр жазған туындым өзімнің балам сияқты деп. Сол сияқты енді ата-ана баланы ажыратпайды ғой, анау мынандай, мынау мынандай бөлмейді ғой. Сол сияқты өзімнен шыққан әндерім бәрі өзімнің балам сияқты, әрқайсының орны бір бөлек. Әндеріңіздің сарыны, бағыты қазіргі заманауи әндерге мүлдем сәйкес келмейді, бірақ заманауи әндермен ұштаса алады деп айтуымызға болады. Бір қызығы, бағыты ерекше, отбасы құндылықтарын аңсайтындай, жаңағыдай ана, әке туралы не болмаса, бүгін ғана біздің бағдарламамызға тұсауын кесемін деп дайын отырған менің әжем әні, және қазақты бүтіндей бір ымыраға шақыратын достастық туралы, бір бірлік туралы тақырып, дегенмен дәл осындай әндерді айтып, әрі әнін жазып жүрген сазгер ретінде қазіргі заманауи әндерге деген көзқарасыңыз қалай? Заманауи әндерге көзқарасым өте жақсы. Ішінде жақсылар бар, жеңіл тақырып дегенмен де, бірақ кішкентайда бір жеңіл сөзбен келе жатырып, бір ой түйіп кететін әндер бар, олардың бәрі жақсы. Енді бір анайы сөз болып кетпесе болды ғой, енді сол жаңағы сондай сөздермен хит болып кетіп, танымал болып кетіп, кейіннен артындағы кішкентай жастарымыз соған еріп кетпесе болды. Бірақ енді біздің қазақ деген өте сондай бір қасиетті, өте сондай бір керемет халық қой. Оның бәрін екшеп алып тастайды да, ең соңында құнды сөзіміз бәрібір қалады деп ойлаймын. Дәл осы қазіргі таңда енді ремикс дейміз ғой, осы тәсілге деген көзқарасыңыз мысалға тіпті жаңа ескі әндердің өзін осы ремикс тәсілімен әдіспен жасып жатады, қазіргі таңда әншілер. Өзіңіз қолданып көрдіңіз бе бұл? Жоқ, әлі қолданып көрген жоқпын. Жаңағы не ғой енді, сіздің айтпағыңыз аузыма түспей қалды менің де. Кавер нұсқа ма? Енді кавер нұсқаны айтып көрген жоқпын әлі. Бірақ енді осыған дейін шыққан әндердің барлығын домбырамен айтамыз ғой, соның өзі кавер шығар. Той томалақтарда айтып жүреміз домбырамен. Ескі әндердің өшпей бүгінгі күнге дейін домбыра не болмаса қандай да бір аспаптар арқылы жетуінің өзін кавер нұсқа деп қарастыруға болады, иә? Менің сұрағым келіп отырғаны мынада, қазір тыңдармандарда талғам қалмай бара жатыр ма, әлде бізде тыңдармандар қауымында еліктеушілік басымырақ болып кеткен ба? Біз көбіне әнге негізі баса көп мән бере бермейміз, оны көбіне бір қаражат табудың, тірлік жасаудың қандай да бір амал ретінде қарастырамыз да, бірақ оның үлкен бір индустрия екенін ұмытып кетіп жатамыз. Сәйкесінше қазіргі заманауи жалаң жұқа әндердің барлығына тыңдармандардың қауымы еріп бара жатқан сияқты. Сондықтан сіз шырқап жүрген бағыттағы әндердің сондай әндердің көлеңкесінде қалып бара жатыр деп айта аламыз ба? Енді мен ән жазсам ойлаймын, енді Алла ғұмыр берсе пәлен жасқа келгенде де бір ұялмай орындап тұрайын деп солай ойлаймын негізінде. Енді ол көлеңкесінде қалып кеткенде қалып кетпейді деп ойлаймын ешқандай да. Ол бәрібір жаңағы қап түбіндегі алтын шығады ғой бәрібір. Сол сияқты енді бір алтынға теңемей қояйын, бірақ соған әйтеуір болмасаң да ұқсап бақ деген, барынша ұқсап бағып жатырмыз. Енді мал табу да керек қой, мал табу да керек, жанұяңды асырау керек деген сияқты.
Енді жаңағыдай әндерге мен әрине мен де қарным ашады. Бірақ енді амал жоқ, қайтеміз. Өзіміздің әнімізді жазып жүре береміз. Енді бүгінгі тақырып аясында сұрақ қойсам, жалпы жетістік бір ойшылдың пікірінше жетістік бұл сәтсіздік екен. Өзіңіздің де дәл осы ән саласына келгеннен кейін осындай бір сәтсіз шыққан туындылар болды ма? Сәтсіз шыққан туынды дегенде, былтырғы жылы клип түсірдім ғой. Клип түсіргеннен кейін енді кейбіреулер сұрайды, клип қалай болып жатыр, кетіп жатыр ма, я болмаса тарамай қалды ғой деген сияқты сұрақ қояды. Енді мен өзім жа астыма мініп жүрген машинамды сатып клип түсіргем ғой. Сосын айтады, енді машина қарап атсың ба, клип қаяқта қалды, машина қайда қалды деген сияқты сұрақ қояды ғой. Біліп тұрасың ғой енді қандай сұрақ екенін іштей. Сосын мен айтамын, машина қарап атсың ба дейді, мен айтамын, жоқ, үйде клип қарап жатырмын дейді. Сөйтіп қалжыңдап қоямын. Енді сәтсіз дегенде енді бірден тек қана жарқ ете қалуда білмеймін енді оның ар жағы қандай болатынын. Ар жағынан масайрап кетеміз ба өйтіп қалса, бәрі де еңбекпен келгені дұрыс шығар, бәрі де түсініп әбден байыбына барып сосын барып келген дұрыс па? Енді бола жатар, сәтсіздіктер енді болады ғой өмірде, бірақ енді оған мұңайып я болмаса бірдеңеге орынып қалу деген құдай сақтасын. Жалпы енді адам сабыр түбі сары алтын дейді ғой, сабыр сақтап жүрсе барлығына жетеміз алла қаласа. Өнер сахнасында жүргеніңізге 10 жыл толуына орай қазір өңіріміздегі тағы да бір белгілі танымал әнші сазгер болған Аман Мырзамен бірге ауыл аудандарды аралап концерт беріп жүрген жайларыңыз бар, иә? Соңғы концерттеріңіз, қателеспесем, өткенде ғана 5 наурыз күні Геолог мәдениет үйінде өткен еді. Жалпы бұл Ақтөбе қаласының 155 жылдығымен байланысатындай концерт па? Және бұндай гастрольдік сапарды ұйымдастыру кімнің қандай идеясы, инициативасы болды? Енді менің өзімде Ақтөбем туралы ән бар. Ақтөбенің 150 жылдығына арнап жазылған. Сосын Аманда да, Аман Мырзалиев досымда да Ақтөбе туралы ән бар. Сол бір екіміз отырып ақылдаса келе, қаңтардың уақытында ғой, сол қаңтардың 18-нен бастап кеттік. Ол енді өзіміздің ойымыз, өзіміздің жоспарымыз, осы бір қаңтардан кейін бір тынышталып қалады ғой, бір халыққа бір мерекелік көңіл күй сыйлайық, бір аралайық деген ниетпен солай шыққанбыз. Осы Геолог мәдениет үйінде жаңа өзің айтып отқан 9-шы концерт екен, ары қарай бұйыртып жалғастырамыз. 2023 жылы жаңа көлігімді сатып клип түсіріп келдім дедіңіз ғой. Енді сіздің танымал әндеріңіз тек бұнымен ғана шектелмейді, бір қазақтың баласымызбен шектелмейді, біршама танымал әндеріңіз бар. Оларға клип түсіру жоспарда бар, қай уақытқа жоспарланып отыр шамамен? Осы енді алла қаласа осы Ақтөбе телеарнасы Ақтөбе әніне түсіреміз деп жоспарлап жатыр, өздеріңіз білетін. Енді апрель айында, сәуір айында сол шықса алла қаласа, ары қарай көре жатамыз. Жас шыққасын енді Мәртөк ауданында бір бауырымыз бір клип түсіріп беремін деген. Соны көреміз жас шыққасын. Иә, жұмысыңызға, жалпы шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Жұмсақ мақта дайын алақаны, мейірімі жанға жылу таратады. Құлыным қайда жүрсең аман бол деп, көз ілмей бізді ойлаумен таң атады. Сіңген сәби кезімізден үлгі алдым әрбір айтқан сөзіңізден. Аға жем әр қашанда біздің үйдің ажары сән келген өзіңізбен. Әже бар
Рахмет, Мұратбек Мырза, бағдарламамызға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін. Әрі дәл осындай көтеріңкі көңіл күйде, қымбатты телекөрермен, біз бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз.